Жақында Қостанайда қытайлық Джили және Джек маркаларының автокөліктері шығарыла бастайды. Бұл туралы облыс әкімі Нұралы Сәдуақасов орталық коммуникациялар қызметінің брифингінде хабарлады. Екі ел арасындағы меморандумға екінші Қазақстанның көлік құрастырушылар форумында қол қойылды. Қостанайлық зауытта Джили маркасының 5 моделі шығарылады деп жоспарлануда. Бұл темір тұлпарлардың бір бөлігі экспортқа жіберілуі әбден мүмкін. Кездесу барысында Нұралы Сәдуақасов өңірдегі автокөлік өндіріс қарқынды дамып келе жатқанын ерекше атап өтті. 2011 жылы Қостанайда 900, 2012 жылы 2500, ал өткен жылы 7000 жеңіл автокөлік құрастырылды. Биыл біздің зауытта 8500 темір тұлпар өндіріледі деп күтілуде. Қостанайлық кәсіпорын күніне 20 автокөліктен шығарып отырады. Олардың арасында Санионг, Пежо, Ивеко, Хюндай, Тойота сынды әйгілі брендтердің темір тұлпарлары бар. Алдағы уақытта бұл тізім ұлғаяды.